Ақылына ақы сұрамайтын ең құнды қазына деген екен түркі жұртының ұлы ақыны ойшыл Әлішер Науаи. Осы сынды кітап туралы бірнеше құнды пікірлерді сіз де жақсы білесіз. Расында, қай ғасырда да кітаптың алатын орны бөлек. Кітап кемелденуге көмектеседі. Қаншама технологиялар шығып жатыр. Бірақ бұлардың бәрі кітапты алмастыра алмас. Кітап білім бұлағы демекші, артына баспаса алдар көсемен жазыбай. Бұл сықты болған жері, алдар көсенің екі өгізді құйылын кесіп алып еріп қойған жері. Біз біргеміз, біз үйдеміз. Кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы демекші, біздің ауыл Қарабек деген кітапты оқыдым. Бұл оқулықтың авторы Көмекбай Нұрқасымұлы. Бұл жердегі басты кейіпкерлер ауыл тұрғындары. Яғни бұл жерде біздің ауыл туралы да айтылған. Мен бұл кітап арқылы, яғни Жылтыраңғы ауыл туралы көп мәлімет білдім. Білімімді жетілдірдім. Яғни Жылтыраңғы ауыл туралы толық білдім деп айтуыма болады. Сіздерге бұл оқулықты оқуға кеңес беремін. Біз үйдеміз, біз біргеміз. Мен бұл уақытта кітап оқығанды жақсы көремін. Биыл біз берден соқпақпайтын менің атын қола шығармасын әдебиет сабағынан өткенбіз. Сол шығарманы мен толығымен оқытатынмын. Бәрімізге мәлім, бұндағы басты кейіпкер қола.